Заң шығарушы органның жоғарғы палатасына депутатты сайлау үшін ақтөбеліктер өнер орталығына жиналды. Пандемия кезінде сақтық шараларында естен шығармады. Бетперде қолғаптарын кие келген сайлаушылар өзара арақашықтықты сақтады. Дауыс беру жергілікті уақыт 10:00-де басталды. Вот сейчас условия пандемии. Орталық сайлау комиссиясы мен бас дәрігердің мәлімдемесіне сәйкес барлық санитарлық талап қатаң сақталып отыр. Байқасаңыз, биылғы ерекшелік дауыс беру кабиналарының есігі ашық тұр. Әрі дауыс беруші арақашықтықты сақтайды. Сайлауға Ақтөбе облысынан алғашында 6 үміткер бекітілді. Әйтсе де 4-теуінің кандидаттығы белгілі себеппен тоқтатылған. Қорытынды бюллетенге тек 2 үміткердің есімі енгізілді. Бұлар 2014 жылы сайланып, биыл өкілеттік мерзімі аяқталған 17 сенатордың бірінің орнына жайғаспақ. Оларға жергілікті мәслихат депутаттары таңдау жасады. Сайлау кезінде барлығы 186 дауыс берушінің 179-ы бой көрсетті. Өзге жетеуі денсаулығына байланысты қатыса алмады. Өзіміздің облыстан өңірден сайланып тұрған, кандидатқа ұсынып тұрған екі азамат туралы да өте жақсы айтуға болады. Екеуі де елдің осы өңірдің беделі үшін, әлеуеті үшін, экономика үшін үлкен қызмет жасаған жандар. Сондықтан мен ойлаймын, барлық депутаттар бүгін дұрыс таңдау жасайды деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі жасаған біздің таңдауымыз тек әшейін емес, ол осы бүгінгі жасаған таңдауымыз арқылы өткен сенат депутаты халыққа қызмет жасайды, соның ішінде республикаға, соның ішінде өңірге үлкен өзінің үлесін тигізеді деген ойдамын. Сенатор болуға талпынғандардың бірі облыстық кәсіподақ орталығының басшысы Алтынбек Әмірғалиев өзін өзі ұсынса, Шалқар ауданының әкімі Бауыржан Қаниевті Шалқар Хромтау аудандық мәслихат сессияларында ұсынды. Ал сайлаудың әділ әрі заң талабына сай өтуі байқаушылардың назарында болды. Пандемияға байланысты сақтық шаралары өте қатаң сақталуда, арақашықтық. Сайлау жақсы өтуде қазір. Барлық талаптарға сай өтіп жатыр. Ешқандай тәртіп бұзушылық жоқ. Біздің байқаушы ретінде осыны қадағалап отырмыз. Қанша депутат сайлауға қатысып отыр, қанша адам ауырып қалды, соған байланысты келе алмай қалғандар бар. Жалпы 96% деп отыр ғой пайыз қатысушылар. Жалпы жақсы өтуде. Дауыс беру процесі бір сағат ішінде аяқталып, бюллетендер көпшілік көзінше мәжіліс залында саналды. Нәтижесінде сайлаушылардың басым бөлігі Бауыржан Қаниевке дауыс берген. За Амиргалиева. Сайлау нәтижесінің қорытындысы бойынша 36 адам Алтынбек Әмірғалиевке, 143 Бауыржан Қаниевке дауыс берді. Барлығы 179 депутат дауыс беру процесіне қатысты. Осылайша жоғары палатадағы сенат депутатына Ақтөбе өңірінен Бауыржан Қаниев сайланды. Енді жаңа құраммен сенаторлар күзде 6-шы сессияны бастайды. Райгүл Еншібай, Аманжол Айтмағамбетов, Жанаділ Сағиев, Мержан Аманжолов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.